Кәсіпкер, соңғы кезде бұл сөзді біз жиі естейтін болдық. Біліктіліктің, алғырлықтың, пысықтықтың көрсеткішінде қабылдаймыз. Аяқ астынан байлыққа кенеле қалған ең бастысы, ешкімге тәуелді болмаған тұлғаны елестетеміз. Шыны керек, бұл жартылай жан сақтық. Әрине, бір істі ашу үшін қыруар қаржы мен еңбек сарп етіледі. Мейлі ала дорбары қалаған алыпсатарлық болсын. Тек уақыт өте, көбінің үміті ақталмай жатады. Себебі әрқилы. Армысыздар, бүгінгі бағдарламамызда іскерлік етемін дегенге қол ұшын созған даму қорының жұмысына орнауды жөн көрдік. Мемлекет басшысы нұрлы жол бағдарламасында бизнестің өңдеуші секторы экономиканың қозғаушы күші екенін алға тарта келе, алдағы уақытта кәсіпкерлік барынша қолдау табатынын айтты. Соның негізінде ұлттық қордан миллиардтаған қаржы бөлінген еді. Іскер адамдарға қажетті қаражатты беруші, жеткізуші болып, даму кәсіпкерлікті дамыту қоры белгіленді. Берілетін несиенің пайыздық ставкасы бүгінгі таңда 6% құрап отыр. Несиені кәсіпкер алған бойдан инвестициялық жобаларға немесе осы жобалардың айналым құралдарына қарай пайдалану мүмкіндік туып отыр. Үстемақысы 6% болатын несиені азамат отандық банктер арқылы қол жеткізе алады. Тек қаржы құрылымдары алдымен өз пайдасы мен қауіпсіздігін ойлайтын ескерсек, алып тұрған несиеге міндетті түрде кепіл сұратады. Көбіне адам сол кепілге қояр мүлік таба алмай қалады. Даму қоры осы жерде көмекке келеді. Жаңа кәсібін бастаған кәсіпкерге 20 миллион теңге алса, соның 85%-на дейін біз ішінара кепілдік береміз, қалған 15%-ын кәсіпкер депозит ретінде немесе мүлік ретінде банк алдында қамтамасыз етеді. Ал егер ары қарай жұмыс жасап, жұмысын осы күнге дейін дөңгелетіп отырған кәсіпкер болса, оған 20 миллионнан ары қарай 60 миллион, 360 миллион теңгеге дейін несие алған жағдайда біз 50%-ға дейін ішінара кепілдік бере аламыз. Дәл сол 20 миллион теңгенің есебін шығарып көрелік. Несиенің негізгі бөлігіне қор кепіл болды делік. Бизнес ашуға ниеттенген азамат 3 миллион теңгеге татарлық мүлікті банкке кепілге қою керек. Ол үлкен сомма емес. Қарызға ақшаны 5 жылдық мерзімге 6% үстемақымен алды деп ойласақ, ай сайынғы төлем соммасы да өте көп шықпайды. Әрине, бізге беймәлім банктің ұсақ-түйек алым-салымдары бар. Қалай айналдырсаңыз да, онсыз болмайды. Ұлттық қордан арған кәсіпкерге берілетін несиенің максималды көлемі 1 миллиард 850 миллион теңгені құрап отыр. Міне осы айтылған соманың 20%-на дейін даму қоры банк алдында кәсіпкер үшін ішінара кепілдік беруге дайын. Нариман Пшеновті үмітін арқалай келген көп ниеттінің бірі. Қорысынған жастар бағдарламасын, яғни жастарға арналған мемлекеттің көмегіне жүгінбек. Банк несие беруге келісті. Енді дамудың кепілдігі керек. Идея пришла, когда я сидел в офисе. Ұлттық компанияның бірінде есеп шығып қызмет еттім. Шыны керек, таңның атысынан кештің батысына дейін кеңседе отырудан жалықтым. Өз кәсібімді бастамақпын. Автокөліктерге қызмет көрсететін орталықты ашуды ойластырам. Жас жігіттің баяндауынша, Астанада көлік жөндейтін, не оны жуатын орталықтарға сұраныс әрдайым болады. Бүгінде әр қазақтың үйінде жоқ дегенде бір көліктің барын есептесек, жігіттің есебі де дұрыс шығар. Қаражат берілмес бұрын қор ниетті азаматтан бизнес жоспар сұратады. Бұл міндетті талап, яғни ертең ғұмыры үзіліп қалатын бір күндік кәсіпкерлікті қаржыландырудың қажеті жоқ. Бұл жерде бухгалтерлік есеп қалай жүргізуге асыру керек, салықты қалай кәсіпкер тапсыру керек деген сияқты. Сонымен қатар кеден бойынша кәсіпкерде көп сұрақ туындайды. Міне осындай кеңестерді тегін түрде біздің орталықтарға келіп алуына мүмкіншілік бар. Сонымен қатар бизнес жоспарды жасау. Кәсіпкердің несие алатын кезіндегі бірінші туындайтын сұрақтардың бірі бизнес-планды қалай жасау керек, және де оның қандай бөлімдерден тұрады деген сияқты ақпаратты осы орталықтан келіп кәсіпкер тегін түрде алып отырады. Бүгінде даму қорының әр аймақта кәсіпкерлерге қызмет көрсету орталығы бар. Бір терезе қағидатымен барлық сұрақтарыңызға жауап ала аласыз. Yeah.
Астананың шетінде тұрған мына зауытта барлығы автоматтандырылған. Италиялық қондырғылардың тілін меңгерген 100-ден аса жұмысшысы бар кәсіпорын табиғи бағалы тастардан бұйым шығарады. Гранит, мәрмәр, ақықтас – бұл жерде қалауыңызды табасыз. Басы ұнатқан дүниеңізді тез арада жасап береді. Оғаш рет келгенде өзім ештеңе білген жоқпын. Осы жайлап-жайлап, ақырында-ақырындап үйрендім. 2 жылдай разнорабочий істедім. Оғаш рет келіп, сол жайлап-жайлап, ақырында-ақырындап, болгарканы ақырында ұстап, үйреніп бастадым. 27 жасар Мұрат Шытыралиев Астанаға күн көріс қаммен келген көп жастың бірі. Заводта жұмыс істегені міне 8 жыл осы уақыт аралығында. Бұған дейін ұстамақ түгіл көрмеген кәсібін игерді. Қара жұмыс істемейді, табысы бар. Отбасын асырап отыр. Бұл инкубатор лайт деген тас бұл. Италиядан келген тас. Жақсы тас бұл. Бұдан қалай не болса бәрін істеуге болады бұдан. Қалай не істесең де бұдан әдемі шығады. Столешница, камин, подоконник. Не заказды, бакет, бар дүрлерін бәрін ұстасын жақсы болады. Мәрмәр табиғаттағы бағалы тастардың бірі. Тас деген аты болса да қатты соқыны көтермейтін, нәзік кристалдың әдемілігі адамдарды ежелден еліктірген. Мүсін, баған, қалтасы көтергенің бәрін жасады. Мынандай дайын өнімге отандық шикізат пайдаланса, құнында арзан болар ма еді? Тек объективті, субъективті себептер баршылық. Сондықтан да болар. Альпы тауларында өндірілген бағалы тастың көркіне көзіміз тояр емес. Жекеден де қаланы безендіретін мемлекеттік құрылымдардан сұраныс баршылық екен. Біз осыдан 15 жыл бұрын құрылғанда өндірісіміз осыншалықты кең болған жоқ. Сұраныстың көбейгеніне байланысты 2013 жылы алғаш рет даму қорынан несие алдық. Ол қаржыға цехта тұрған заманауи қондырғылар сатып алдық. 2014 жылы қайыра мемлекеттік бағдарламаға қатыстық. Оған ауданы 5 шаршы метр болатын қойма салдық. Одан кейін сұрастырсақ, мұндай көлемдегі қойма тмд шеңберінде жоқ екен. Басаяғы кәсіпорын даму қоры ұсынған бағдарламаның үшеуіне қатысады. Бүгінде аяқ алыстары жаман емес. Кәсіпкерлік дамыту қоры ұсынған тағы да бір бағыт бар. Ол пайыздық ставканы субсидиялау. Бүгінгі таңда айта кету керек, қызмет көрсетіліп отырған мемлекеттік көмектің бірі пайыздық ставканы субсидиялау. Бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы бойынша пайыздық мөлшерлеме 14% құрайды. Сол 14-тің 7% мемлекет банк алдында қайтарымсыз кәсіпкерге өтеп береді. Онан кейін қалған 7% кәсіпкер өзі жеңіл несие алып отыр. Бұл жағдай өте ыңғайлы кәсіпкерге. Бүгінгі таңда 10%-мен Қазақстан бойынша пайыздық ставка жоқ деуге де болады. Жаңа істі ашуға ниеттенген азаматтарға қол ұшын созу үшін құрылған қордың мәліметіне жүгінсек, өткен 5 жылда 2000 кәсіпкер несие алып кәсібін дөңгелеткен. Оның несиелік портфелі 12 миллиард теңгені құрайды. Ал субсидияға 430 жоба алынген. Ол әртүрлі саладағы жобалар. Біреуі көлік қызметі мен тасымалдау саласында кәсібін дөңгелетсе, екінші біреуі дайын өнім өндіру саласында бейімделген. Кез келген істі дөңгелетіп алып кетуге болады. Қалау болса. Әрине, мен үй тұрғызамын деп бір күнде құрылысты бастап кетпейсіз ғой. Кәсіпкерлік те солай. Ішкі дайындықты, жоспарды, қаржылықты ең соңында барып қаржыны талап етеді. Экономистердің пайымына қарасақ, іскерлікті бастамас бұрын шығаратын тауарыңызға көрсететін қызметіңізге көпшілік зәру болу керек. Ол да бүгінгінің маманы сияқты қолыңыздан іс келсе ғана жұмыс берушіге керексіз. Бүгінгі айтарымыз осы, келесіде жүздескенше сау саламатта болыңыздар.